Финляндия мен Швеция НАТО-ға қосылуы туралы ресми өтініш берді. Шыра әскери альянстың штаб пәтерінде өткен. НАТО-ның бас хатшысы екі елдің елшісін қабылдай отырып, олардың өтініш беруі тарихи қадам екенін айтты. Хельсинки мен Осланы ұйымға қосу туралы хаттамаларға маусымда қол қойылып, кейін одаққа мүше елдерде ратификациялаудан өтеді. Кейбір мәліметтерге қарағанда, Финляндия мен Швеция жыл соңына таман НАТО-ның құрамына кіруі мүмкін. Қырғиға бақ соғыс кезінде де бейтарап болған қос мемлекеттің солтүстік Атлантикалық альянсқа қосылуы туралы шешімі Еуропадағы маңызды өзгерістердің бірі болмақ. Бұл мемлекеттердің ұстанымының өзгеруіне Ресейдің Украинаға басып кіруі түрткі болған.